أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناو سيدر من بزدن جنة سرغش كوليج نجد ترمز سرغش كوليج نقرلس نجد ترمز. Әлхамдулилла, бұны бір үлкен бір құрметті адамдардың жәрдемімен салынып жатқан әлхамдулилла. Және қанша мұсылмандар қолынан келгенше қарасып жатыр. Бұл асты подвал, онда асхана болады, мың адам ауқат ішетін орын болады. Және оның шетінде күн түсетін ауаны ылғат жерінде 300-дей бала жатады. Оның ар жағында 48-де 18 ба 12 ма тастармен шұғылданатын орны бар. Ал енді бірінші қабатымыз, ол енді оқу орындары. Және подвалда 33-те 13 баспахана болады. Ал енді бірінші қабатта балалар оқумен бірге өйде үлкен кітапхана болады. Мынау енді подвалмен қосқанда 3-ші қабат, бұл мешіт. Подвалымыз 48%, бұл енді 87-48. Әлхамдулилла, бұл жерде қалалар Құран оқиды. Әрі бұл мешіт емес, бұл бабаларымыздың медресесі осындай болған. Ауқат жейтін жері, жататын жері, оқитын жері, барлық жері компактный, бір жиынтық болып не алатын болған. Бұқарада Көкалдаш, Шедар медреселерінің барлығында осындай студенттер іше кіргеннен кейін оның шомылатын жері, әжетханасы, ауқат ішетін жері, жатақханасы, мешіті бәрі ішінде болған. Саған мынау қылып жатқан әлхамдулилла, бұл адамдар неге үлкен мешітте бар? Бұл жерде қанша адамдар Құран оқиды, қанша адамдар сабақ оқиды, қанша қанша қарлар шығады. Кеше Өзбекстанда 25 жыл денге сығым болғанның өзінде 18 бен 40 жастың арасында 5000 қары жарысқа қатысты, соның 2300-і. Мен өзімнің пікірімше, өзімнің ойымша, өзім білгенімше, мынау мұсылман халықтарының ішінде ең мықты халық біздің қазақ халқы дейміз. Себебі біздің қазақ халқы ауыз әдебиетіне өте мықты. Ал Құран жаттау, әлбетте біздің халқымыз, кеше қарлар жоқ еді, некен саяқ еді, әзір қанша қанша қарлар шығып жатыр. Бұл қарлықтың дәмін қазақ татып болғаннан кейін, иншалла орталық жақ Қазақстанда Қазақстаннан көп қар ішеді болмайды. Мықты қар бізден шығады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, кім Құран жаттаса, қиямет күні бір үйдің ішінде күннің нұры қандай болса, сондай нұры бар тәж кетіреді дейді. Сондай тәж киюді армандаған ата аналар әлі есебі жоқ ата аналар шығады. Олардан есепсіз қарлар шығады. Мынау бұдан жан жағының бар жатақхана болады, 4-ші қабат иншалла. Мыналардың барлығын колоннасын құрып қойдық. Хараждан келген ұсталар істеп жатыр, Анжаннан келген иншалла. Мынау ғыштан ғана тосып қалмасақ, ғышқа біраз қар жұрмасан тұрып қалдық, ғыш Украинадан келеді, 350 маркалы ғыштар. Егер сол ғыштан ғана ұсталып қалмасақ, әлхамдулилла, тәуелсіздікке бітіреміз құдай қаласа. Мына көріп тұрғандарыңыз бар, міне көл. Ең тар жері 30 метр болады, ең сая жері 3 метр болады, толығымен көл болады. Әлхамдулилла, елін сүйетін, елбасын сүйетін, халқы үшін малы мен жаны мен қызмет қылатын асыл азаматтар шығатын орын болады деп сол үміттермен қылып жатырмыз. Әлхамдулилла, айналып шығу 1000 метрге жуық. Ал бұл жерлер 6 гектар болатын болса, мешіттің орны 1 гектар болатын болса, қалған 5 гектар су. Бұл проектін көріп, күннің өсіп жатқандарын көріп, әлхамдулилла, мынау қыздар медресесі,
Мынау Жарттөбе деген біздің ауылымыздың атануы осы. Соған бұл тарихи орын деп бұның бәрі жан жағына бетон қылдырып, Жарттөбенің жаңағы форумын да қылдырып, неғып атырмыз? Шілде өтсе де міне гүлегіп атырмыз енді. Оның ар жағында 750 қыз оқитын 4 қабатты ғимаратты басталдық, құдай қаласа. Ал ана отырған 4 қабатты ғимаратымыз иншалла ол сентябрьге оны береміз деп отырмыз. Негізгі олардың жаңағы жұмыстардың бәрі болған, регіл құятын болсақ қағаның бәрі іске түседі. Ал енді мынау спорт комплексіміз, бұның ішінде әлхамдулилла бұны астына ерітетін резинге құятын да бір бауырларымыз әкеп береді. Иншалла балаларымыз оны құйып болады. Ойдағырда бассейніміз, спорт комплексіміз, мынау 4 қабатты үйлеріміз иншалла сентябрьге бітеді деп үміт қылып отырмыз. Ұсталарымыз бітіреміз деп отыр. Біз енді 9-ына ұлық сапар қажылыққа жүреміз иншалла. Сол жерде халқымызға, елімізге, отбасымызға дұға қыламыз иншалла. Кешегімен хабарласқаннан кейін әлхамдулилла біздің Каспи банкімізге он күнде 1,240,000 теңге түсті әлхамдулилла. Ал Атек банкімізге 100,000 теңге түсті. Бұдан бұрын да ақша түскен жоқ еді. Әлхамдулилла көп адамдар қолымен беріп жатыр, жәрдем беріп жатыр. Халқымыз бар екен осындай. Халқым, сіздер бар екенсіздер иншалла. Елдің азаматтары бар екен. Міне осындай үлкен ертең құдай қаласа Өзбекстан емес, арабтарың да түріктерің де бір таң қалатын, Қазақстанның бір осындай бір болашағын көрсететін орында тұрмыз құдай қаласа. Бізге қиын, бірақ Аллаһқа іштен кемес. Әлемді кезіп жүрген конструкторлар келіп тұрып, мынау мешіт-медресеңіз бітсе әлемде жоқ орын болады деп жатыр. Иншалла сондай орын болуды бәріміз бірге көрейік. Бұның қызығын көрейік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жақсылыққа жарықсыңдар деген. О халқым, ертең пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам мархамат қып айтады, өміріңді неге сарыптадың? Өміріңді немен өткіздің? Мал мүлкіңді қайда сарыптадың деп сұрамасаң қиямет болмайды дейді. Сондай күндер болғанда иншалла не мал мүлік, не туған туысқан жәрдем бере алмайтын уақытта Алла жолында сарып қылатын малдарымыз жәрдем береді. Иншалла осыған кімдер жәрдем берген болса Тәңірім өзің жәрдем бер. Кімдер қуаттан болса өзің қуатта, кімдер тосқындық қуатқан болса оларға сен жетерлісің. Қияметке шейін бұл орындардан елім, дінім, жерім дейтін зәбардас ғалымдар, мұраттап қарлар, жауырды тимейді, жеге тимейтін әлемнің олимпиаданың жеңімпаздар шығатын ең қайырлы мекен қыл Тәңірім. Егеменді еліміздің еңсесін, егеменді елдердің еңсесінен биік қыл, елбасымыздың еңсесін, елбасылардың еңсесінен биік қыл Тәңірім. Бұл жерде әлемдегі ең жоғары оқу орындарының ең жоғарысы болуын нәсіп қылдырған. Алдымызда үлкен құрбан айт тұр. Бұл құрбан айтты дүние халықтарына, біздің Қазақстанға да, біздерге де құтты берекелі қыл. Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум уарахматуллахи уабаракату. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله
الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب، أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب. أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن. غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واستعب القرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، قتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. قتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واستعب القرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان. فجرا عسرا تعشق روحك هذا الذكر، قتل المصحف فجرا عسرا تعشق روحك هذا الذكر، تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر فيه الإنسان، تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر فيه الإنسان. غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واستعب القرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين.